6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Нағыз Буратино дегеніміз әр сәттегі қуаныш, көтеріңкі көңіл күй және қанық дәм. Бұл бүкіл отбасы үшін қамқорлық пен цедаруменнің супер күші. Бәріміз жақсы көретін әрі дәмді нағыз лимонад. Нағыз Буратино. Павылдағы бүлдіршіндер 24 градус жылы күнде соққан желге бола мұңаймайтынын білем. Керсінше, батпырауқ шырып, көңілді жүретін болдыңдар. Қостанайда ауа температурасы 24-26 градус нөлден жоғары. Аспан шайдай ашық. Көкшетаулық достарым да аулада қызықты ойындарын ұйымдастырып, көңілді жүретін болды. Плюс 25 градус. Жауын шашынсыз. Павлодарда 29-31 градус нөлден жоғары. Теректің көлеңкесінде отырып, қызықты кітап оқуға қалай қарайсыңдар? Қарағандыда жаңбыр жауғанымен күн 33 градусқа дейін сыйды. Бірақ мұндай ауа райы арнамыздың бағдарламаларын тамашалауға кедергі емес. Өскеменде де жаңбыр жауады. Плюс 31-33 градус. Үйден шықпай, үстел ойындарын ойнауды ұсынам. Семейде күн ашық. Алайда 33 градус ыстықта далаға шығудың қажеті жоқ. Оралдағы балалар ауа райын алаңдамаса болады. Себебі аспан шайдай ашық, сынап бағанасы плюс 25-27 градус. 34 градус ыстық ауа райы атыраулық достарыма күндіз аулада ойнап қайтуға мүмкіндік бере қоймас. Ақтөбеде өткінші жаңбыр жауады. Күн 26-28 градус шамасында жылы. Демек далаға қолшатыр алып шыққандарың абзал. Ақтауда 34 градус нөлден жоғары. Досым, күндіз түрлі түсті қағаздан оригами жасап, үйге отырсақ қайтеді. Тараздағы балақайларға да күндіз ауладағы ойынды қоя тұру керек. Өйткені ауа температурасы 38-40 градусқа дейін сыйды. Жауын шашын жоқ. Шымкентте де нағыз әдемі сурет салып, боямақ бояп үйде отыратын ауа райы. Плюс 41-43 градус. Аспан шайдай ашық. Түркістанда жауын шашын жоқ. Ал 41 градус ыстық ауа райы мультфильм тамашалауға кедергі болмайтыны анық. Қызылордалық достарым, сендер де аулада әткенше теуіп топ ойнауды кешкі уақытқа жоспарлаңдар. Себебі күн 38-40 градус ыстық. Талдықорғанда 36 градус нөлден жоғары. Күндіз әжеміздің ертегілерін тыңдап үйде отырайық. Алматыда плюс 33-35 градус. Кешқұрым ата-аналарыңмен бірге саябақта серуендеп қайтсаңдар болады. Нұрсұлтан қаласында 29 градус жылы. Жауын шашынсыз. Ски тюб көңілді жүретін сәттен құр қалма, досым. Нағыз Буратино дегеніміз әр сәттегі қуаныш. Көтеріңкі көңіл күй және қанық дәм. Бұл бүкіл отбасы үшін қамқорлық пен цедаруменнің супер күші. Бәріміз жақсы көретін әрі дәмді нағыз лимонад. Нағыз Буратино. 6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм.